Хард-рокка, блюзса, панрокка. Елордада алғаш рет ауқымды рок фестивалі шымылдығын ашты. Бас қала күні қарсаңда 30 мыңнан астам көрерменді сыйдыратын Астана арена алаңында дәл осы сәтте рок жұлдыздар өнер көрсетіп жатыр. Ашық аспан астында өтіп жатқан шараға қазақстандық қана емес, ресейлік рок әншілері қатысуда. Алғаш ұйымдастырылған фестивальден біздің тілшіміз Индира Жылқайдарова тікелей байланысқа шығып тұр. Индира, қазақстандық көрермен рокты қалай қабылдап жатыр? Индира? Студия Астанада алғаш рет ұйымдастырылып отырған рок-фестивалін Ерлан Көкеевтің сәт тобы сәтті ашты. Бұл жердегі көңілкей ауанына қарағанда қазақ жастары үшінде рок жанрының таңсығы емес екенін байқауға болады. Бүгінгі кеште қазақстандық The Madison, Motorroller, Зеркало секілді рок топтары өнер көрсететін болады. Ал сондай-ақ Ресейден арнайы шақырылған әлемге әйгілі Сплин, Ума Турман секілді рок майталмандары көрермен қошеметіне бөлінетін болады. Ал дәл қазіргі минуттарда сахна тізгіні қазақстандық топтардың қолында. Индира, концерт қанша уақытқа созылады? Ғани, бұл рок фестивалі Астанада алғаш рет өткізіліп отырғандықтан болар. Ұйымдастырушылар түнгі сағат 1-ге дейін жалғастыруды ұйғарыпты. Қазақ жастарының Ума Турман, Сплинді көптен күткендері соншалық түнгі 1-ге дейін осы жерде концерт тамашалауға бел болып отыр. Рахмет, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Индира Жылқайдарова болатын.